أنا ما تقدر ما Ça pareil. бүгінгі зертханалық жұмыстың тақырыбы ол кип ботқаларының сапасын анықтау. Бізді закур, Раяна. Раяна. Кип ботқалары ол балаларға арналған балалар тағамдарын өндіретін неміс компаниясы, хип деген дүниежүзінде әртүрлі зауыттары бар, әзірленді. Осы хип компаниясының ботқалары мол негізінен, өнімдері негізінен балалар тағамдарына арналған болып табылады. Бұл компания 19-шы ғасырда дүниеге келген, Йозеф Йип хип дейтін неміс өндірушісі ашқан осы компания осы уақытқа дейін жұмыс істеп келеді. Қазіргі біздің дүкен сөрелерінде кездесетін хип ботқалары негізінен Хорватиядағы зауытта өндіріледі. Сонымен қатар бұл ботқалардың негізгі ерекшелігі олар органикалық өнім болып табылады. Осы былтырғы 2020 жылғы балаларға арналған органикалық өнімдердің ішінде бірінші орынды алған. Осы компания өз өнімдері арқасында бұлардың түрлеріне келетін болсақ, хип компаниясы да өндірілетін ботқалар, олар сүт негізінде жасалынған сүтті ботқалар болып бөлінеді. Сосын сүтсіз негізде жасалынған сүтсіз ботқалар болып бөлінеді. Және де дайын кішігірім банкаларда дайындалған
балаларға арналған әртүрлі сүтті және сүтсіз ботқалары жатады. Бірақ біз бүгін біздің тақырыпқа сай біз қарастыратын ботқалар түрлері олар құрғақ тез еритін ботқалар. Соның ішінде бірінші қарастырып өтетініміз құрғақ сүтті ботқалардың ішінде пребиотик қосылған түрлері. Пребиотик қосылған түрлері бұл тип ботқалардың екі түрі бар. Бұл құрамында қара құмық қосылған пребиотик бар құрғақ сүт ботқалары 4 айдан бастап балаларға беруге болады. Сонымен қатар құрамында 5 дән дақылдары қосылған және де қара өрік құрамдас бөлігінде қара өрік бар. Тип пребиотик қосылған сүт ботқалары. Бұлардың айырмашылығы бұлардың картон қораптары салмағы 250 граммдан тұрады. Ішінде және де өлшем бірлігі 250 грамм. Салмағы негізінен қант қосылмаған. Сонымен қатар құрамында пребиотиктер қосылған. Жас балалардың ағзаларының асқазандарының ағзаларындағы асқазанның микрофорасын жақсарту үшін және оны жақсы дәрежеде ұстап тұру үшін. Сонымен қатар қосымша кальций, сүйек сүйек жас балалардың, жас нәрестелердің сүйектерінің қалпына келтіруіне, өсуін қамтамасыз ететін қан айналымына, қан құрамына әсер ететін темір қосылған микроэлементтерді алып көретін болсақ және де асқазан асты безін жұмысын жақсарту үшін йод қосылған осы темірді сіңуін қамтамасыз ететін С дәрумені қосылған бұл өнімдер органикалық таңбалары болғандықтан, органикалық деп аталатын болғандықтан құрамында айтып өткендей қосымша қан қосылмаған, концентрленген жеміс шырындары қосылмаған, жасанды тұрақтандырғыштар, бояғыш заттар және дәмдеуіштер қосылмаған болып табылады. Негізінен тек қана сүт негізіменен осы қара құмық және басқа да дәнді дақылдар қосылып дайындалған балаларға арналған 4 және 6 айдан бастап берілетін сүт ботқалары болып табылады. Келесі түрі ол пребиотиксіз, бірақ сүт негізінде дайындалған ботқалар. Бұл бір айырмашылығы құрамында дәнді дақылдардан басқа тағы да жеміс жидектер қосылып дайындалған. Мысалы осы слайдта көріп тұрғандарындай молочная, овсяная, пшеничная каша дейді, немесе сүт негізінде жасалған құрамында сұлы және бидай дақылдары қосылған, алма жемісіменен байытылған, дәмдеуіш ретінде алма жемісі қосылған, пюресі дейді ғой, қосылып дайындалған, 6 айдан бастап балаларға нәрестелерге берілетін сүтті ботқалары. Келесі түрі ол күріш және бидай дақылдары қосылып жасалған өрік пен банан жемістерімен байытылған сүт негізіндегі тип құрғақ сүт ботқалары. Үшіншісі ол таза бидай қосылып жасалған сүт негізі бар құрамында және йогурт пенен жеміс жидектер қосылып дайындалған. Бұлардың айырмашылығы алдыңғы ботқа түрінен олардың енді тек қана пребиотиктер құрамында жоқ емес, сонымен қатар осындай қосымша жеміс жидектермен байытылған. Олар тек қана табиғи дәмдеуіш пен табиғи бояғыш заттар болып қана қалмай, сонымен қатар қосымша ботқаның қосымша қоюландырғыш ретінде де қолданылады. Бұл ботқалар құрамында да
өзінің органикалық ботқа болғандықтан құрамында осы бүтін қалай айтса болады, бүтін дән дақылдардан жасалған цельные злаки дейді. Құрамында қосымша кальций, жаңағы сүйек ұлпаларының өсуіне әсер ететін, сонымен қатар басқа да микроэлементтер, темір, йод сияқты компоненттері бар, және де қосымша дәрумендермен А, С, В1 группасының дәрумендерімен байытылған. Тағы да айтып өтетін, бұл органикалық ботқа болғандықтан құрамында, бұл ботқалардың құрамында да ешқандай жасанды бояғыштар, дәмдеуіштер, тұрақтандырғыштар қарастырылмаған. Енді келесі бір ботқаның, хип ботқаларының ассортиментіндегі ботқалар, бұл ботқа түрлері құрғақ сүтсіз ботқалары. Бұлар тек қана гипоаллергенді ботқалар болып қана табылмайды. Себебі бұл ботқаларды сумен араластырып, егер сүт құрамындағы лактоза, сүт қантының лактозаға аллергиясы бар нәрестелерге, балаларға сумен араластырып берсе болады. Немесе егер сүтке аллергиясы болмаса, нәрестелердің оларға сүт пен суды 50-50 қылып езіп берсе болады. Себебі бұл сүтпен де бірге комплекс түрде бұл ботқаларды араластырып берсе болады. Бұлардың айырмашылығы негізі сүтсіз ботқа деп аталу себебі, ат айтып тұрғандай, тек қана осы дәнді дақылдардан алынған, дәнді дақылдардың ішінде дәнді дақылдарды термиялық өңдеу арқылы оларды алдын ала, ана алдыңғы сабақта айтып өткендей, пісіріп, сосын құрғатып, ұнтақтап жасалынған. Мысалы, бірінші тұрған қарақұмық ботқасын алатын болсақ, ол 4 айдан бастап берілуге болады. 4 айдан бастап, мысалы, қарақұмық, күріш және сулы ботқаларын берсек болады. Бұлардың айырмашылығы, мысалы, қарақұмық ол өз алдына ақуызға бай болғандықтан, оның құрамында ақуызы көбірек болып келеді басқаларына қарағанда. 13-3% құрайды, майлылығы 3% құрайды. Ал көмірсу мөлшері 73%, сәл басқаларына қарағанда аздау болып келеді. Жаңа айтып өткендей, бұлар органикалық өнім болғандықтан құрамында осы қарақұмық ботқасының құрамында қарақұмық жармасынан басқа тек қана дәрумендермен байытылған ғана, басқа ешқандай қосымша жасанды тұрақтандырғыштар және де толықтырғыштар, дәмдеуіштер, ароматизап бояғыштар қосылмаған. Құрамындағы С дәруменінің мөлшері 100 грамм құрғақ каша ботқа құрамында 35 миллиграммды құрайды. Бұны жаңағыдай айтып өткендей, дайындаған кезімізде 25 грамм ботқаға 100 грамм жылы сумен 100 грамм сүтті араластыру арқылы дайындауға да болады. Тек қана сумен емес, сонымен қатар сүтті де қосып дайындауға болады, егер баланың сүтке деген аллергиясы болмаса. Мысалы, келесі айтып өтетін ботқа бұл күріш негізінде жасалынған сүтсіз құрғақ ботқасы. Бұл да 4 айдан бастап беріледі. Құрамында бұлардың айтып өтетін глютен жоқ. Осы қарақұмық, күріш және жүгері ботқаларында құрамында глютен жоқ. Себебі бұл дәнді дақылдар бидайдан жасалмағандықтан құрамында глютен болмайды. Ол глютен өздерің білетіндердей, ол негізінен аллергия тудыратын өнім болып табылады, компонент. Бұл жерде жаңа бізде қарақұмық қосылған ботқа құрамында ол шикізат қарақұмық болғандықтан негізгі оның ақуызы көбірек болды. 13% болса, мұнда ақуызы 7-3%. Керісінше көмірсу мөлшері күріш ботқаларында 85% құрайды. Құрғақ ботқа құрамындағы майлылығы өте аз, 0,7% құрайды.
Бұл B1 витамин дәруменімен байытылған 100 грамм құрғақ ботқадағы, езілмеген құрғақ ботқадағы дәрумен мөлшері 0,4 миллиграмм құрайды. Бұл ботқанда су немесе су менен бірге сүтке араластырып берсе болады. Енді жаңа айтып өткенде, бұл үшінші түрі бұл суылдан жасалынған ботқа, бұл да органикалық, бірақ бұл жерде глютен 100% жоқ деп айта алмаймыз, себебі суы деген ол дәнді дақыл болып табылғандықтан оның құрамында глютен кездесуі мүмкін. Егер де глютенге аллергиясы бар жас нәрестелерге, бұндай ботқа ұсынылмайды. 100% жүгері ботқасы ол 5 айдан бастап балаларға беруге болады. Құрамында жаңа айтып өткендей, бұл негізінен жүгеріде күріш сияқты крахмалдан тұрғандықтан ол көмір суға бай болып келеді. Құрамында көмір су 83-7%, ал ақуыздары 8-4%. Және де сонымен қатар майлылығы 1-6% құрайды. Майлылығы төмен балаларға асқазанына өте жақсы пайдалы әсер етеді. Бұндай ботқалар және де бұда құрамында глютен жоқ. Келесі ботқа тұру ол хип бидай жармалары қосылған сүтсіз ботқалары. Құрамында бидайдан алғандықтан глютен жоқ деп айта алмаймыз, себебі ол глютен негізі осы бидай сияқты дән дақылдардың құрамында болады. Мұнда да бидай қосылып дайындалған, бидайдан дайындалған сүтсіз ботқаның, бұл да ақуызға бай, 12-3% ақуыз бар, 74-8% көмір сулары бар. Келесі түрі ол мультизлакты хип ботқасы, оның құрамында мультизлакты ботқаның құрамында әртүрлі дәнді дақылдар болады, бірнеше түрі болады, солардың қосылып дайындалып жасалған. Бұл да балаларға жақсы, 6 айдан бастап арналған. Келесі ботқаларда бұл алдыңғы айтып өткен қара құмық және суылдан жасалған, бірақ қосымша әртүрлі жеміс жидектер қосылып дайындалған. Мысалы мұнда банан, алма қосылып дайындалса, соңғы ботқа түрінде мысалы суылдан жасалған ботқа, сүтсіз ботқа құрамында дәмдеуші ретінде банан менен мелиса қосып дайындалған ботқалар. Бұл ботқаларды негізінен осы 6 айдан бастап, 4 айдан және 6 айға дейін бастап беруге болады балаларға. Жаңа айтып өткендей, бұл ботқалардың айырмашылығы, мысалы сүтсіз ботқалар тек қана осы өнімдерден, тек қана осы дәнді дақылдар және жармалардан дайындалған. Айырмашылығы тек қосымша дәрумендермен байытылған, ешқандай құрамында жасанды тұрақтандырғыштар, эмульгаторлар, немесе бояғыш және ароматика беретін дәмдеуіш заттар қолданылмаған. Сондықтан бұл хип өндіруші компаниясының мындай органик деген знак качества, немесе сапа белгілері белгіленген. Енді қазір сабақты осы ботқалар жайында болғандықтан, қазір ботқаларға талдау жүргізілетін бір видеороликпен жалғастырамыз.
Всем привет! Вы на канале PS Лаборатория, и сегодня мы сделаем обзор на детские каши. Почему решила сделать обзор? Но очень мало информации на просторах интернета о детских кашах, о их составе, цене, свойствах, сравнении и так далее. Очень часто компоненты в составах не соответствуют возрасту ребенка или просто. Да, будет добрать вот где-то был ролик, где баллараган ботхаладын барлыгы безмолочный, то есть сүтсүз негиздеги ботхалар болуп табылат. Сондай ботхаларга талдоо жасаган, казыр аны түрүн, түсүн, органолептикасын, консистенциясы тууралуу айтып өтүлөт. Просто завуалирован непонятными словами. Повоз гречневой каши является самым благоприятным для первого прикорма после овощей, но все у всех индивидуально. Она безглютеновая, глютен имеет свойство очень плохо перевариваться в организме, особенно до 6 месяцев ребенка. Гречка богата белком, железом, магнием, витаминами группы В. Для первого года каши обязательно, чтобы она была однокомпонентная и безмолочная. Но повторюсь, все у всех индивидуально. Все зависит от того, чем вы кормите, грудью или смесью. Пища для прикорма играет важную роль в развитии нервно-мышечной координации, обеспечивает малыша необходимыми витаминами и питательными веществами. Малыш уже затрачивает больше энергии, и потребность в витаминах, соответственно, увеличивается. Итак, первая каша у нас Remedia, производство Нью-Израиль, безглютеновая, безмолочная каша. Масса нет, 200 грамм. Упаковка очень даже симпатична. Следующий производитель у нас Baby. Также у нас она безмолочная, гречневая каша. Производитель пишет, что она без глютена. Объем каши 200 грамм. Я взяла все каши безмолочные. Следующий бренд Nestlé, всеми известный. Производство у него Россия. Безмолочная гречневая каша без глютена. Объем также 200 грамм. Следующий производитель Flor Alpen, производство Германия, объем каши 175 грамм, также безмолочная гречневая каша. Следующий производитель Фрутоняня, производство Россия, рекомендовано с 4 месяцев, как и все предыдущие. Безмолочная, вижу, написано, гречневая каша. Также производитель уверяет, что она без глютена. Следующий производитель у нас идет Hip Organic. Производство у него Хорватия. Она также безмолочная гречневая каша. Также рекомендована с 4 месяцев без глютена. Объем 200 грамм. И последний производитель, также всем известный не только по производству каш, Ханс. Также рекомендована с 4 месяцев безмолочная гречневая каша. Объем каши 200 грамм. Как мне показалось, производители этих каш самые популярные среди потребителей и самые раскрученные. Но насколько они натуральны и полезны малышам, сейчас будем узнавать. Я взяла 700 мл, разводить буду 100 мл воды, 2 столовые ложки каши каждого производителя. Это средние пропорции. Каждый бренд, конечно же, пишет свой рецепт. Беру среднее значение, не судите за это. Как разводится каша? Для кого-то будет это в новинку, кто только сейчас вводит как прикорм детскую кашу для своего малыша. Берем кипяток, в данном случае берем воду и остужаем водичку до 50 градусов. В кипятке кашу разводить нельзя. Кстати, остатки каши, если ваш ребенок не доел, обязательно утилизируем. И посмотрим потом, как ведут себя каждая кашка. Пишите, кстати, в комментариях, кто чем разводит кашу и в каких пропорциях. Все ли сразу даете своему малышу или разделяете на 2 приема. Кто в какое время суток дает кашу ребенку. Пока вода остывает, напоминаю, подписывайтесь на канал, комментируйте, ставьте лайки. Все самое интересное будет здесь. Итак, первый вариант
каши номер один ремейди. Состав вы видите на экранах своего устройства. Гречневая безмолочная каша ремейди. Беру 2 столовые ложки каши. Развожу уже в подготовленной воде. Остужена до 50 градусов. Структура у каши достаточно приятная. Сейчас перемешаем. Размешивается она неплохо. Комочков не создает. Цвет коричневый, приятный. По аромату действительно гречка. Очень, очень приятно пахнет. В составе только гречка и витамины с минералами. Ни соли, ни сахара, ни фруктовых добавок и консервантов. По густоте она достаточно густая. Вот такой вариант каши номер один. Следующий производитель Nestle. Смотрим состав. Гречка и второй ингредиент – мальтодекстрин. Кто-нибудь знает, что это такое? Это своего рода патока, углевод, крахмал из риса или кукурузы, реже из картофеля, прошедший спецобработку. Да, в нем меньше сахара, но производитель уверяет, что каша без сахара. И это написано на упаковке. Беру 2 ложки каши, размешиваю. В воде. Консистенция неплохая. Каша очень быстро растворилась. Посмотрите. Размешалась совершенно без единого комочка. Как вы думаете, почему? Именно благодаря этому мальтодекстрину. В детском питании он играет роль загустителя. И срок годности при этом продукта удлиняется. Он отрицательно воздействует на микрофлору кишечника. И если сравнить его с сахаром, то его гликемический индекс намного выше, и это значит, детям с сахарным диабетом добавление такого ингредиента противопоказано. А остальным деткам давать этот продукт я бы не рекомендовала, так как может быть получен из ГМО-продукта. По вкусу каша очень сладкая. Аромат гречки я даже не улавливаю. Цвет, в принципе, неплохой, светло-коричневый. Следующий производитель – каша Baby. Смотрим состав. В составе помимо гречки второй ингредиент у нас сахароза, что очень смущает. Берем 2 столовые ложки каши. Структура каши совершенно отличается от предыдущих двух. Очень крупные хлопья с какими-то блестящими краплениями. Как вы уже догадались, это, скорее всего, сахар, который заявлен в составе. Смотрите, как каша растворяется в воде. Очень быстро. Вода прям напитывается кашей. Она прям набухла. Такое ощущение, что там действительно содержится какая-то мука либо крахмал, что, о чем не указано в составе. Цвет у каши достаточно приятный, светло-коричневый. Растворялась она быстро, без комочков. Чем в составе сахароза, непонятно. Ребенку хватает сахара, который содержится в фруктах и овощах, в принципе, как и соли. Кто кормит грудью, в грудном молоке, тоже достаточно сахара. По аромату каша действительно пахнет гречкой. По вкусу очень сладкая.
Следующий производитель – Hip Organic. Состав этой каши меня очень радует. 99% хлопьев гречневых, органическое производство, заверяет производитель каши. Остальное – минеральные вещества и витамины. Также беру 2 столовые ложки каши. Посмотрите, какая мелкодисперсная структура каши. Такой даже немножко белесый на вид. Размешиваю. Посмотрите, как себя ведет каша при размешивании. Образуется очень много комочков. Какова причина комочков, для меня остается загадкой. Потому что даже если посмотреть на упаковке, пропорция соблюдена правильно. Воды каши. Цвет у каши однородный, светло-коричневый. Долго старалась я размешивать, но в итоге комочки так и остались. Это, конечно же, не понравится нашим малышам. Смотрите, структура немножко загустела, комочки остались. Аромат у каши еле уловимый, но при этом состав производитель пишет натуральный. Все радует, но комочки оставляют желать лучшего. Следующий вариант – Flor Alpin, немецкий бренд. В составе указано, что сделано из цельнозерновой гречневой муки. Это значит, что все части крупы были использованы при производстве. Соответственно, сохранены все их питательные свойства. Это очень важный показатель. Я беру также 2 столовые ложки гречневой муки. Посмотрите, крупинки чуть больше, чем предыдущей каши. Цвет муки однородные. Теперь вспомните эту кашу, которая быстро растворилась, иди по сравнению с этой. Размешиваю кашу. Посмотрите, цвет у нее коричневый, приятный. Консистенция однородная. Размешивается идеально, без комочков. Очень приятная текстура. Размешивается достаточно быстро. По аромату каша, аромат гречневой каши есть, но он не сильный. На первом месте у меня ремедия пахла. По мне, так она лучше из всех гречек и проверенных вариантов. Из минусов это цена каши. Следующий производитель – Ханс. Смотрим состав. В составе у нас волокно-пребиотические цикори, инулин, сахара природного происхождения, помимо гречневой муки. Опять сахара. Для чего ребенку сахара? Природного происхождения – это, скорее всего, тростниковый сахар или свекольный. Зачем это ребенку до года? Непонятно. Посмотрите на структуру каши, она достаточно рассыпчатая, однородная, но цвет у каши вызывает какие-то большие опасения. Он очень светлый. Возможно, это из инулина. Инулин – это вид растворимой клетчатки, полисахарид. Растворимые волокна инулина притягивают молекулы воды и превращаются в гель в процессе пищеварения. Именно благодаря инулину, как пребиотику, увеличиваются полезные бактерии в кишечнике. Но, опять же, это полисахарид. Это надо учитывать. Цвет у каши после растворения приобрел сероватый оттенок. Каша достаточно однородная. В меру густая. В
По аромату каша обладает легкой сладостью. И, наконец, последний вариант у нас фрутоняня. Смотрим состав. В составе у нас мука гречневая, витамины и минеральные вещества. Все. Также производитель указывает, что продукт может содержать следы глютена и молока. На секундочку. Так как все сухие каши фрутоняня производятся на одном промышленном оборудовании. Что могу сказать по этому поводу? Это как плюс, так и минус, что указал это производитель. Я так подразумеваю, что все каши разных брендов производится на одном и том же оборудовании. Это надо учитывать. Смотрите по текстуре, на что похожа каша при размешивании. Такое ощущение, что туда добавлена либо мука, либо крахмал. Но такой консистенции. И очень светлый оттенок каши. С чем это связано, не могу сказать, опять же. Но производитель уверяет, что в составе содержатся только натуральные продукты. Пыталась долго перемешать, но мне ничего не вышло. Очень много комочков, что не очень приятно при употреблении ребенку. Цвет приобрел чуть более темный оттенок, чем был. Аромат еле уловимый гречки. По вкусу, в принципе, она нейтральная, напоминает вкус гречки. Итак, мы сделали полноценный обзор каждой каши. Посмотрите еще раз, как они выглядят в разведенном виде. Решать, конечно же, вам, чем кормить своих деток. Пишите, что вы бы хотели увидеть в следующих видео, а я буду стараться для вас. Осымен бірінші сабақ аяқталды. Сағат 12-де бірінші сабақта толығамыз. Өткен сабақ бойынша тапсырмалар дайындалды. Құдайым.